негізгі менеджмент деген, маркетинг деген, бұлай ғылым, ойдан шығарған ғылымдар. Оны кімдер шығарады? Білесіздер, Рокфеллер, Карнеги, осы сияқты кәсіпкерлер, ешкім үйреткен жоқ, олар ішінде оқыған жоқ. Просто адамның саналы түрде бір алға қарай бір іс-қимылдар жасау, бірнеңке өндіру, сату деген бірнеңке ұйымдастыру деген сияқты компания. Содан кейін басқа бір ғалымдар осының еңбегін өмір жолын зерттейді, мынау қалай істеді екен, анау қалай істеді екен, соны жүйелеп қағазға түсірген. Қытайда Башбай деген бай болған. Башбай деген бай көпір салған, Кореяға самолет берген, өте өзі ең оңын өте жомарт адам болған. Сонда ана Қытайлар көмек сұрап келген кезде ана ұйғырдың байлары отырады екен, соны сұрайды екен. Аналар қанша берді деп. 20-30 бай қанша берсе, мен сонша бердім деп. Ама 20-30-дың берген солай бере салатын өте жомарт адам болған, малының есеп-қисап жоқ, қисапсыз болған. Соның өміріне бір Қытайда келген ақсақалдың кітабын оқып отырдым, Башбайдың өмірін. Қарасам, қазіргі біз айтып жүрген менеджмент, маркетингпен бәрін қолданған. Мысалы, мотивация деген, мотивационный системаларды малшыларға төлдің 10% сендерге бөліп беремін деп. Өздерің қанша, мысалы, 100-ден 500 қойдан, мысалы, 500 қоз алсаң, соның 50 қозы сендерге жекеменшіктеріңе. Соған тағы да түскен 10% сатады екен де, әкелерге тамақ, киім, соны нәрселерді алып беріп отыратын болған. Сонда Башбайдың малшылары кейбір байлардан жақсы киім жүретін дейді. Астында жақсы аты, үстінде жақсы киімі, тамағы жақсы. Соны кейін Башбайдан кейінгі бай өзінің управляющий болған. Әрине оның ана малшылар оның малын көзінің қарашығындай бағады. Сол сияқты соның өмірін алғаннан кейін ғалымдар оны былай менеджмент, маркетинг деп сондай ғылымдар шығарып, қазір соны біз оқып жатырмыз. Искусство управлять, наука управлять. Ондай вообще ғылым болмаған, соны ең алғаш қалыптастырған ғылым ретінде Питер Друкер осыдан 6-7 жыл бұрын қайтыс болды. 93 жасында ғой деймін, соңғы неменесін жасаған кезде, осындай сабақ өткізген кезде, ана Билл Гейтс, Уоррен Баффет әлемдегі адамдар 93-те шалды тыңдаған бар. Керемет ақылды адам болған. Ол кісі де айтады негізгі. Мен қазір сол кісінің еңбектерін көп оқыдым, кітаптарын конспект жасадым. Әр адам өзінің әсіресе ой еңбегімен істейтін адам өзінің еңбегін өлшей білу керек. Өйткені мысалы кірпіш қалаған адамның еңбегін өлшеуге оңай. Мысалы бүгін бір күп қалайды. Бір көбіңе айталық саған 10 мың теңге төреді, екі көп қаласаң 20 мың теңге төреді. Кез келген еңбекті өлшеу оңай да, ой еңбегін айналысатын адамға оның еңбегін өлшеу қиын. Біздің сайттан бизнеске қатынасты көптеген мағлұматтарды тептегін ала аласыз. Егер сіз бұрын бизнес бастау жайлы көрмесеңіз, тіпті мүлде білмесеңіз, міндетті түрде сайтқа кіріп танысып шығыңыз. Сайтқа сілтеме осы видеоның астындағы жазбада тұр, немесе тура осы экрандағы видеоның үстіндегі кнопканы басыңыз.